сәлеметсіздер ме, құрметті оқырман? Әңгіме өмір атты арнама қош келдіңіздер. Менің арнама тіркеліп, әсерлі әңгімелерді тыңдай отырыңыздар. Бақсы 6 бөлім. Жанар ешкімнен қорықпады. Қонақ бөлмеде тұрған өз анасының портретінің жанына ағасы мен жеңгесінің де портретін апарып сөренің ішіне салып қойды. Әрі қарай ағасының бөлмесіне кіргісі келмеді. Баяғыдай жеңгесінің мұрынды жарар хош иісті әтірлерінің иісі аңқып тұратын бөлме керісінше кірімсі иіс шығып, жүректі айнытатын сияқты. Есігін тас жауып, екінші қабатқа барып балаларды оятты. Екеуіне таңғы астарын дайындап, інісі мен сіңлісін киіндіріп алды. Бұл уақытта ағасы жіберген көлікте үйдің алдына келіп тұрған. Үшеуі жиналып көлікке отырып, қалаға қарай тартты. Балнұр мен Нұржанның қуанышында шек жоқ. Жол бойы бірдеңелерді бұлдырлап келе жатқан Нұржан мәз боп, Жанарға бауыр басқандай құшақтап қояды. Жанар қалаға келгенде өзіне емес алдымен балаларға киім әперді. Оларды қыдыртты, ойнатты. Сөйтіп түскі асты да бір мейрамханадан ішіп болғанда есіне қайдан түскені белгісіз Әуезов театры сап ете қалды. Баяғыда жеңгесі екеуі уәделескен жер ойына оралып, інісі мен сіңлісін ертіп келіп, жүргізушіге Әуезов театрына қарай кеттік деді. Театрдың алдына келді. Бәрі өзгерген. Адамдар да, Жанар да, айналада түгел өзгерген. Тек театрдың алдындағы Әуезовтың ескерткіші ғана сол қалпында міз бақпай тұр. Жанарға қарап Әуезов атасы: «Нағимасыз келдің бе? Енді көкеңе берген уәдеңді орында. Жаныңдағы екеуіңе қамқор бол» деп тұрғандай. Театрдың алдындағы отырғышқа келіп жайғасты. Нұржан мен Балнұр өмірінде су бұрқақ көрмегенін байқалып, театрдың алдындағы су бұрқақтың жанына барып тамашалап жүр. Жанар ішінен күбірлеп: «Көке, міне мен келдім. Қызың мен ұлыңды ертіп жүрмін. Баяғыда өзіңе берген уәдемді орындағым келеді. Қамқор болу қолымнан келсе, көзім жұмылғанша осы екеуіне көзімнің ағы мен қарасындай қарап, пана болармын. Өзің айтқандай бұлардың тәрбиесін ағамен бірге өзім қолға аламын. Тек әне бір балайым дегені кетсе екен» деді. Інісі мен сіңлісін жарты сағаттай театрдың, одан цирктің алдына барып ойнатып, сол жерде жүрген фотограф жігітке өтініш айтып, баяғы жеңгесі екеуі түскен жерге барып, үшеуі суретке түсті. Ағасы келетін уақыт болған соң, бір құрбысымен кездесуін кейінге шегеріп, Жанар балаларды қуантқанына өзіне риза боп таларға қайтты. Үйге келгенде үйде адам жоқ екен. Ішінен балайым келмей қойса екен деп тілеп келген. Айтқанындай-ақ ол келмепті. Ағасын тосып алып, балаларды да аналардың басына баруға дайындап отырған. Көлігімен есіктің алдына келіп тоқтаған Мұзафар аулада жұмыс жасап жатқан жұмысшыларға асығыс тапсырма беріп, Жанарға тезірек киініп шығуын өтінді. Екі баланы алып көлікке отыра бергенде: «Жанар балаларды ол жаққа апармай-ақ қойсақ қайтеді?» деді ағасы. «Неге? Бұларға кім қарайды? Қажым аталарының үйіне апарсақ, сол үйдегі келіндер қарай тұрар. Роза апайға қалдыра тұрсақ?» деді Жанар да ағасының ойын мақұлдап, бір жағынан балаларға әзірге аналарының бейітін көрсеткісі келмегенін түсініп. «Роза апайлары жоқ шығар», деді кесіп айтып ағасы. «Аға, бізбен бірге жүре берсе не болар дейсіз? Қажым атаның үйіне қалай барамыз? Мен әлі барып шықпадым. Балайым қайда?» деді амалсыз ғана. Ол ауруханаға жататын болыпты, бүйрегінде тас бар екен, сол мазалап. «Дұрыс, жата берсін, емделсін. Өзіміз бармыз» деді Жанар ішінен қуанып. Ағасының да көңілін қалдырмайын дегендей, уайымдағандай түр танытып. «Жүрсе жүре берсін енді. Көп болса көліктің ішінде отыра берер. Біз бейіт басына барғанда сол жердің қарауылдарын тапсыра тұрармыз» деп Мұзафар көлігін оталдырып жүріп кетті. Кеңсай, бұл жер Алматы қаласының ғана емес, қазақтың небір майталман жазушылары мен ақындары, әнші артистері,
жалпы қазаққа белгілі тұлғалардың мәңгілік тұрағы болған жер. Бай бағландардың да күмбездері жылтыраған, бірінен бірі өткен бейіттері тура мавзолей секілді мен мұндалап тұр. Жанар өмірінде Кеңсайға естіген болмаса, бірінші рет келуі. Бейіт басына келгенде саябаққа келгендей, кішкентай Балнұр мен Нұржан аңтарылып, қайда келдік дегендей, тәтелеріне бір, әкелеріне бір қарады. Екеуін алдарқатып, Жанар мен Мұзафар сол жердің қарауылдарына табыстап, сәл жоғарырақта жатқан Нағиманың бетіне келді. «Міне, көкең осы жерде жатыр», деп Мұзафар қалтасынан бет орамалын шығарып, бетін сәл шаң басқан әйелінің құлпытасын сүртіп, күлімдеп тұрған Нағимамен үнсіз тілдескендей болды. Төменен бір уыс топырақ алып, «Топырағың жеңіл болсын, көкем-ау» деп, Жанар бағанадан бері шыдап келіп, Нағиманың суретіне қараған кезде, өз-өзіне ие бола алмай, бейітін құшақтап өкіріп жылап жіберді. Қарындасының жылағанын көріп, Мұзафар басу айтып, бейіт басында бұлай жылауға болмайтынын, қайтыс болған адамға қиын болатынын түсіндіріп, Жанарды әзер тоқтатты. Ағасы екеуі отырып Құран бағыштап, кері қайтуға оқтала бергенде, Жанар Мұзафарға: «Аға, мені 5 минутқа жалғыз қалдыра аласыз ба? Көкеммен өзім сөйлескім келіп тұр. Артыңыздан барам», деді. Қарындасының айтқанын екетпейтін Мұзафар басын изеп төменге қарай түсіп кетті. Нағиманы бір жылдан бері сағынғаны бар. Ішіндегі ағасына да айталмаған кейбір сырлары бар. Бәрі жиналып, Нағима тірі тұрғандай, бетпе-бет келіп сөйлескендей, Жанар құлпытастың бетін сипап тағы жылады. «Кешірші мені, көке. Бейтіңнің топырағын жеңілдетуге енді келдім ғой. Аяғым жетпеді ғой, миым жетсе де. Сенің жоқтығыңды кеше келгенде сездім ғой. Өзің барда жарқырап тұратын шаңырағың құласып тұр. Өзің екен ғой бәріміздің жарқыратып жүрген. Неге кеттің, неге айтпадың сол ауруыңды? Ең болмаса өміріңді ұзартуға болатын еді ғой. Неге жұмбақ болып кеттің?» деп солығы басылмай біраз отырды. Сәлден соң есін жиып: «Көке, 2 балапаныңа өзім қараймын. Жатқан жерің жайлы болсын. Екеуіне сенің орныңды жолтатпаспын енді», деп жеңгесімен қоштасып төменге түсті. Жол бойы Балнұр мен Нұржан қайда келіп, қайда кетіп бара жатқандарын білмеді. «Аға, балайым деген әйел қашан келеді?» деді балалар естімесін деп ақырын ғана. «Ауруханаға жатты ғой. 1 аптадай, мүмкін 10 күн. Тіпті келмей қойса болар еді. Маған келгеннен ұнамаған. Ренжімеңіз». Оның үстіне балаларға ұрыпты. «Оны кім айтты?» Балнұр түнде барлығын айтып берді. «Көкем болса, осылар солай таяқ жеп жүрер ме еді?» деп Жанар бет орамалын бетіне басып қысып қалды. «Қой Жанка, балаға сәл қатты дауыс көтерсең, соны қатты қабылдап, кішкентай нәрсені түйедей қылмай ма? Бала деген кішкентай кезінде сөзде естиді, таяқ та жейді. Кейін бәрін ұмытады», деп Мұзафар Жанар күтпеген жауап қайтарды. «Қателесесіз аға. Бала басынан сипағанды да, зәбір көрсеткенде ұмытпайды. Сосын бала ешқашан мұндай жағдайда өтірік айтпайды. Балайымның қаншалықты жақсы қарап жүргенін сіз анық білмейсіз ғой. Таңнан кешке дейін жұмыста жүресіз. Сіз келгенше ол балаларды жіптікте етіп, алдыңызға солдаттар сияқты дайындап қоятын шығар, Құдай біледі», деп Жанар ағасына ренжіді. «О не дегенің Жанка? Мен жұмыстан шығып, осыларды көргенше асығып келем. Балайым алғаш келген айда Балнұрдан ақырындап сұрадым. Тәте жақсы деді. Бұлай ол балаларды олай ұрып соқпайды, білем. Ей ағатайым-ай, жұртқа сенгіштігіміз қанымызда бар ғой. Мына мен де туған күйеуіме сеніп, енемнен қорлық көріп келген жоқпын ба? Қазір жүрегім қатып қалған сияқты. Адамдарға күдікпен қарап тұрам. Көп адамдар сенімімді өлтіріп тастаған сияқты», деп Жанар терезе жақ бетке қарап ойланып кетті. «Жанка, олай жамандық ойлама бірден. Келе сала, үйде жүріп, біраз тағы бақылап көр. Ұнамайтын болса, өзім-ақ шығарып жіберермін оны», деп Мұзафар да қарындасының райынан қайтпайтын біліп, көңіліне медеу сыйлап қойды. «Мақұл, сіздің айтқаныңыз болсын. Бірақ мен
Ол әйелден бір түрлі секемленетін сияқтымын, деді. Ағасы үндеген жоқ. Арт жақта жатқан Балнұр мен Нұржан бұл уақытта көліктің тербелісімен бірге шайқалып ұйықтап кеткен екен. Сол аралықта үйлеріне де жетті. Көліктен балаларды көтеріп түсірген Мұзафар аяқ киімін шешпестен: «Жанқатай, өзің бүгін жақсылап Нағима көкең жасайтындай ет ашшы. Ет жегім кеп жүр. Мен тездетіп балайымға барып келейін. Ауруханаға жататын болдым» деп жазыпты бір хабарын. «Жақсы аға, ұзағынан жатсын. Тезірек келіңіз, тамақты өзім дайындап қоямын» деп Жанар ағасын шығарып салды. Ағасы кеткен соң Жанар бағана бері, тіпті кешеден бері мазалап жүрген бір сұрақтың жауабын білгісі келіп балаларды бөлмелеріне жатқызды да аяқ киімін іле сала сыртқа жүгіріп шықты. Бұл сұрағына бүгін жауап алмаса, тыныш ұйықтай алмайтын білді. Ағасының көлігі алыстап барады екен. Жанар үйде жатқан сіңлісі мен інісін де тастап кетуге қорқып, аулада жұмыс жасап жүрген бір жас жігітке келді. «Сіздің есіміңіз кім?» деді жас жігітпен өзі танысуға келгендей. «Айдос. Айдос, мен қазір мына жердегі дүкенге барып келейін. Егер үйден балалардың даусы шығып жатса, мына телефоныма айтыңызшы. Өйткені балалар қазір ұйықтап жатыр, оянып кетсе». «Жақсы, барып келе беріңіз», деді Айдос салмақты қалып танытып. Үйден шыға сала көршісі Роза апайға баруға асықты. Ағасымен бұрын сөйлесіп жүргенде Роза апай немерелерімен бірге Балнұр мен Жанды қарайды. Сол үйдегі келін балаларға әкелеріне тамақ дайындап жүр деген. Олардың бәрі қайда кетті? Әлде балайым келіп, билікті өз қолына мықтап алғаны ма деп Жанар көрші апайының үйіне жеткенше асықты. Роза апайы бұрын мектепте 30 жыл тарих пәнінен сабақ берген. Қазір еңбек демалысындағы әже. Сырттан қараған жан Роза апайының сұстылау түрінен, қатал именіп сөйлейтін сөзінен жаңылуы мүмкін. Анығында Роза апайының жан дүниесі мүлдем бөлек. Не нәрсенің босын дұрысын дұрыс, бұрысын бұрыс деп тіке айтатын қасиеті басым болғанмен, адамдарға жанашырлықпен, мейіріммен қарайтыны бар. Бала десе ішкен асын жерге қоятын бала жандығы өз алдына, қақ соқпен ісі жоқ. Оның ішінде әйел адамдар жиналатын жердегі өсек сөз атаулыға жаны қас адам. Өзінен сұрағанға ғана жауап беріп, сырттағы елдің тірлігіне көзде сөзде жүгіртпейтін қарапайым ғана қазақ әйелі. Жанар оқушы күнінде де кейбір сабақтарына қатысты мәселелердің жауабын табу үшін Роза апайына барып, екеулеп отырып сабаққа дайындалатын. Ондай кезде Роза апайы ерінбей, қанша жұмысы болса да өз алдына сеніп келген оқушыға білгенін үйретуден жалықпайтын. Оның үстіне жаңылғаннан бірер жас кішілігі болса да, кезінде Роза мен жаңылған тек қана көрші болып қана емес, сырлас құрбылардай тығыз қарым-қатынаста болғанда. Сол үшінде жаңылғанның көзі кеткесін өзінің қыздары сияқты Жанарға да көз қырын салып, керек жерінде көмегін аяған емес. Сөйткен Роза апайы Балнұр мен Нұржанға қарап отырып, бір сәтте-ақ өзгерте салды дегенге Жанардың сенгісі жоқ. Қызыл дарбазаның есігін имене ашты Жанар. Есіктің алдында гүлдері жайқалып өсіп тұр. Ауласында үлкен қабаған иті байлаулы тұрған. Жанарды көріп ит үре бастағанда үйден Роза апайдың өзі шықты. Үйіне келген жас қызы бірден жыға танымай, маңдайының үстіне қолын апарып, «Қай баласың?» деп бері қарай жақындай берді. «Роза апай, мен ғой Жанар», деп Жанар аяғын тез басты. Жанар, «Құдайым-ау, өзіміздің Жанарсың ба?» деп жүгіріп келіп екеуі сол жерде құшақтасып көрісіп, «Амансың ба, Жанаржан? Әй сен қыз, қашан келдің?» деді Роза апайы жатырап сала берді. «Кеше келдім, апай». Бәле қыз, кешеден бері аяғың жетпей жатыр ма? Маған сәлем беруге. Екі үйді аттасаң, маған жетесің ғой, деп Роза апайы қалжыңдап барып, әзілдегенім ғой, амансың ба айналайын? Жүр үйге кірейік, қазір келін шай қояды. Атырауда не жаңалық? Енең, күйеуің, қайын жұртың аман ба? деп жаны қалмай сұрап үлгірді. Бәрі аман, сәлем айтып жатыр.
Кеше келгесін үйден шықпадым. Жолдан шашадым ба, оның үстіне Балнұр мен Нұржанға қарап, біраз сағынып қалыппын дегенде, Роза апайдың жүзінен сәл ойланып қалғандай түр байқады. Жүр ішке кірейік, әңгімені сосын айтарымыз. Әсемтай, шайыңды қой. Атыраудан төркіндеп қайын сіңлің келіп жатыр деп үйде жүрген келініне бұйрығын беріп қойды. Алдынан шыққан келіні де Жанармен құшақтаса сәлемдесіп, енесінің бұйрығын орындауға ас үйге қарай лып етті. Үйде ойнап жүрген Роза апайының немерелері алдынан жүгіріп шыққанда Жанар сасып қалды. Ойбой, мен балапандарға алғанымды үйде ұмытып кетіппін ғой. Қазір үйге барып әкелейінші деп қипақтап, Жанар қып-қызыл болып кетті. Ой, әуре болмашы, Жанкатай. Бұлар деген тәттінің түр-түрін жеп тістері құрттау қарады. Өзің қалайсың? Отыр, қане айт. Жаңалық бар ма? Күйеу бала қалай? Деп екеуі ортаңғы бөлмедегі диванға жайғасты. Жаңалық жоқ, бәрі бұрынғыдай. Күйеу балаңыз жұмыста, енем үйде, Атырау орнында, деп күлді Жанар. Мұзафар қалай екен? Деді Роза апайы қабағын сәл көтеріңкіреп. Көршіңіз ғой, сол ағамның жағдайын сізден сұрайын деп келдім, деді Жанар да негізгі келген шаруасына бірден кіріскендей. Жанардың қарсы сұрақ қоятынын күтпесерек, Роза апайы сәл ойланып қалды. Ондағысы Жанарға бірден келе сала, жағдайдың бәрін жайып салсам не болады? Әлде кейінірек айтсам ба дегенде кіседі. Мұзафарды көрмегеніме 2 айдай болды, Жанар деп бастады сөзін. Иә, апай, бірдеңенің болғанын ішім кешеден бері сезді ғой. Маған соны жасырмай айтып беріңізші. Сізді анам сияқты көрем ғой. Кеше үйге келгелі бері жағдайдың дұрыс еместігін аңғардым. Айтпақшы, балайым деген кісіні көрдіңіз бе? Деді Жанар. Қызым-ау, келгеніңе бір күн болмай жатып, сен де бәрін сезген екенсің ғой. Балайым деген кісіні бұл маңдалардың бәрі біледі. Бірақ көршілермен қатынасы дұрыс емес сияқты ма? Деп Жанар Роза апайының сабақтап келе жатқан сөзін жалғап жібергендей болды. Оны қайдан білдің? Деді Роза апайы да күлімсірегендей боп Жанарға қарап. Бір күннің ішінде әйел адам болғасын ба, балайымның біраз тірліктерін көріп секем алып қалдым, апай. Несін жасырам? Нағима көкеммен салыстыруға да келмейді ғой. Сонда болса ағамның сені болған адамы болғасын. Жамандыққа қимайын десем де, сол әйелге ішім жылымай қойды. Содан бүгін ішімдегіні айтайын деп, маған дейін не болғаннан хабарыңыз болса, өз аузыңыздан естейін деп келгенім осы, деді Жанар. Роза апасының алдында сабақ тыңдауға келген оқушыдай жайғасып отырды. Ой, Жанкажан-ай, былай әйел болып өсекке құмар емес едім, бірақ естіген құлақта жазық жоқ. Көршінің әйелдері біраз әңгіме айтқанын білем. Оның үстіне өзім де балайымның бір тірлігін көріп ішім тартпай қалған. Көкеңмен түк салыстыруға келмейтін адам ғой, Нағимаш. Шіркін, аңқылдаған ақ көңіл еді ғой. Құдай-ай, көрші тұрмақ айдаладай көмек сұрағанға жаны ашып, шырылдап жүретінін айтсаңшы. Кейде Роза тәте, сіз менің осы жердегі енемсіз ғой. Енемнің көзін көргендердің ішінде өзіңізді көрші болсаңыз да, ағайыннан артық көрем деп үйге келіп ақылдасып отыратын. Бір айдың ішінде апыр-топыр ауырып, ана жаққа кете бергеніне ешқайсымыз сенбедік. Осы маңдағы жақын көршілердің бәрі қайғырды. Біраз уақытқа дейін сене алмай, қайта-қайта Мұсайдың шаңырағына барғанда алдымыздан күлімсіреп Нағима қарсы алатындай болып жүрдік. Пенде дегеннің қашан дәм тұзы таусылатын ешкім тап басып айта алмайды деген рас екен. Балалар қалды аңырап, күйеу қалды есеңгіреп. Қиын ғой. Иә, Роза апай, көкемнің орнын ешкім толтыра алмайтын білем. Үйге келгенде де өзім әлі күнге дейін сенбей, бөлмесіне барып қарап, асүй жақтан Көркемтай деп шақыратындай елеңдедім кешеден бері. Бірақ мынау қазір үйде жүрген балайым дегенге ішім жылымады. Алдында хабарласқанымда Мұстай ағам Балнұр мен Нұржанға Роза апайын қарап жатыр. Келін үйге келіп ас суымызды әзірлеп береді. Бәрі жақсы деген.
Кейініректе сіз туралы айтпайтын болды. Кешеде сұрадым, нақты жауап ала алмадым ағамнан, деп Роза апайының өз аузынан көршілерімен болған жағдай туралы естігісі келді. Сөйткенше ас үй жақтан Әсем келінің дастарханға келіңіздер деген даусы шықты. Жүр Жанқатай, Әсем жеңгең не дайындады екен, дастарханға барайық. Әңгімені сол жерде де жалғастырамыз деп Жанарды ас үйге қарай алып келді. Дастарханның 15 минуттың ішінде жайнатып қойған Әсем жылы шыраймен: Атырауға үйреністің бе, Жанка? Нағима жеңешемнің қырқына жүзіне келе алмадың ғой деймін, я? Деп ойсыз сұрақ қоя салды. Бұл сұрағы Жанарға ауыр тиетін білді ме? Роза апайы келініне қабағымен бір қарады. Келін де тілін тістеп: келіңіздер, қайын сіңліме деп тез-тез пісіргенім, қазір қазанға ет саламын деп алдарына ет қосылған пирогты қойды. Ет саламын дегенге барып Жанар ағасына берген уәдесі есіне түсті. Ет саламын дейсіз бе? Мен де үйге барып қазанға ет салуым керек еді. Ағам тапсырма беріп кеткен. Ұмытып кетіппін ғой дей бергенде телефоны шырылдады. Нөмір таныс емес. Кешеден бері ала алмай жатқасын, басқа нөмірден қоңырау шалып жатқан Ербол емес пе екен? Мына жерде абыройым төгіліп жатпай ма деп алғысы келмеген. Қайта шырылдады. Алло, Жанар, балалар сыртқа шығып тұр, ұйқыларынан ояныпты деген Айдостың даусын естіді. Қазір келем, ұстай тұрыңызшы. Қазір жетем. Тәтелерің келе жатыр деңіз деп түсінбей қалған Роза апайына. Үйде Балнұр мен Жанды жалғыз қалдырып едім. Ұйықтап жатқан. Аулада жұмыс жасап жатқан бала ғой. Мен біраздан соң келсем бола ма деп қысылып қалды. Ау, Балнұртай, мен Нұржантайды алда, үй жаққа кел. Үйде ешкім жоқта, неге тастадың? Әкел, балаларымен кел де дастарханға кел. Олай болмайды, Жанқатай. Өзімізде Балнұр мен Нұржанды көрмегелі 2 айдан асты. Мына жерде балалармен ойнайды. Тезірек барып әкел, деді. Роза апайының айтқанын екетуге болмайды. Жанар жүгіріп үйінен інісі мен сіңлісін әкелуге кетті. Жанардан бұрын Роза апайының үйіне кірген Балнұр мен Нұржан босағадан аттай сала әжелеп, Роза апалары алдынан ой балапандарым деп жүгіргенде тура кинодағыдай немере мен әженің ұзақ сапардан кейін қауышқан сәтін көрді Жанар. Роза апалары 2 баланы айналып толғанып: ой бұзықтар, сендер неге маған келмей кеттіңдер, а? Мен сендердің естеріңді сағындым ғой, қошақандарым, деп Нұржанды дастарханға жайғасқанда алдына алып отырды. Нұржан да өз әжесінің құшағында отырғандай Роза апасының бетіне қарап, дастарханда тұрған кәмпитке қолын еркін созып, аяқ астында керіліп, жайылып та қалды еркелеп. Балнұртай, демнің арасында өсіп кеткен бе? Әлде 2 ай бойы көрмей, көзіміз үйрене алмай жатыр ма? Деп Роза апайы келіне қарады. Өскен ғой, Балнұртай деген үлкен қыз болыпты. Мамасына ұқсап келе жатыр, я? Деп Әсем де енесіне қарап таңданысын жасыра алмады. Ас су ішіліп болғасын, балаларды Роза апасының немерелерінің үйіріне қосып, Жанар мен Роза апайы ас үйде бағанағы әңгіменің жалғасын айтуға ыңғайланды. Бағана қай жеріне келіп едік, деді Роза апайы. Мұстай ағамнан сіз туралы сұрадым. Дұрыс жауап алмадым. Соның себебі бар шығар деп. Ол былай болды, деп келіне қарап, Әсемтай да біледі. Жасырмай айта берейік, деді Роза ас үйді жинап жүрген келінмен деп. Әсем жеңгем де өзімнің туған жеңгем де ғой. Жаңа қайын сіңлім-ау дегенде ішім бір түрлі жып-жылы болып кетті-ау. 1 жылдан бері бұл сөзді естімеген екенмін. Сөйтсем жақсы жеңгелерім де бар екен ғой, деп Жанар ақтарыла салды. Жат жұртқа кетсеңде тілекшіміз ғой, Жанқатай. Әсемді жеңгем деп сыйласаң, бұлар да сені өзекке теппейді. Алыстағы бір қайын сіңліміз деп жүреді, деп Жанардың сөзіне тұздық сеуіп қойды. Мұстай ағамды көрмей кеттіңіз бе сонда? Деді Жанар көршілердің үзілген қатынасының себеп салдарын басын ашқысы кеп. Ол былай болды. Осыдан 2 ай бұрын бір күні Балнұр мен Нұржантай келмей қойды. Таңертең жұмысқа бара жатып, Мұстай үйге әкеп тастайтын.
Сосын Мұстайға телефон соғып едім. Үйде қарайтын адам келді деді. Қарындастарын біреуі шығар деп едім де, мақұл деп үндемедім. Ертеңіне тағы келмеді. Солай бір апта уақыт өтті. Содан бір күні немерем Нұрислам ауырып, демнің арасында осы жерде шуылдақта қалдық. Жедел жәрдем келе қоймады. Мына тұрған жерге таксимен апарсам да деп сыртқа жүгіріп шықсам, Мұстайдың көлігі тұр екен. Сағат 3-тердің шамасы. Мұстайдың көлігін көре сала, жан екпін дарбазадан кірсем, бір әйел тұр екен. Амансың ба, қарағым? Мұстай бар ма? Көлігімен шықсыншы, тез керек боп тұр, дегенім сол еді. Немене? Мұстай сендерге таксист пе? Ол демалып жатыр. Ұята алмаймын демесі бар ма? Анау жерде не дерін білмей, аузыма құм құйылып, әй, сіз кімсіз өзі? Оят қане Мұстайды. Бұлай тұр деп есікке жақындай бергенімде, кеудемнен итеріп жіберіп, ал сен кімсің? Менің байымның ұйқысы бұзып, көлігімен алып кететін деді. Ой құрсын, сен қайдан шыққан әйел едің? Сенімен сосын сөйлесермін деп, кері қайтып, осы жерде кетіп бара жатқан бір таксиді тоқтатып кеттік қой содан. Масқара, содан не болсын? Дәл сол кезде ол әйел туралы ойлайтын шамада болған жоқ. Нұрисламды ауруханаға жатқызып, кешке үйге келіп барып ойландым. Бағанағы кеудемнен итеріп жіберген әйелмен барып, қайтадан жиналыс жасағым келді. Әсемтай басып қойды. Не қыласың, мама? Мүмкін Мұстай ағаның сөйлесіп жүрген адамы шығар. Қадіріңізді кетірмеңізші. Ондай әйелдерге барып, сөзіңізді шығындап, деді. Өзімді әрең басып, сосын артынан Мұстаймен жеке сөйлесермін деп жүргенмін. Бірақ өзімнен кішкентай әйелдің кеудемнен итеріп жіберіп, анадай сөз айтқаны жаныма батқаны рас. Сөйтіп жүргенде көршілердің арасында біраз пыш-пыш әңгімелер тарай бастады. Оның бәрін айтып қайтем. Білесің ғой, әйелдердің арасында ондай әңгіме текке жатпайтынын. Олардан да естігенім бар. Не бір сұмдықтар болған енді. Балайым деген әйелдің толық билік жүргізетіні, үйіне барған көрші еркектерді сырттан қуып қайтарғаны бар. Соның бәрін естіп шыдамадым. Бір күні Мұстай кешке жұмыстан келетін уақытты күттім. Әдейі сыртта отырдым. Мына жермен көлігімен өтеді ғой. Балалар ақыры келмейтін болды. Сағат 5-тердің шамасында алыстан көлігін таныдым. Үйдің жанынан өте бергенде айғайлап тоқтатып алдым. Көлігінен түсіп сәлемдесіп болғасын, Мұстай, үйге кіріп әңгімелесерміз. Болмаса осы жерде біраз аялда. Уақытың болса, дедім. Содан көлігін сөндіріп, екеуміз дарбазаның сыртында отырып сөйлестік. Амандық сұрасып болғасын айттым. Мұстай, мына әйел кім үйдегі? Балалар неге келмей кетті? Әлде сол әйел толығымен балаларға қарауға жауапкершілік алды ма деп бастадым. Інім біраз кібіртіктеді. Күмілжіп барып, Роза апай, бұл әйел қазір балаларға қарап жүр. Сосын жалғыз жүргенім де болмас. Үйде әйел болмаса да қиын екен. Нағиманың жылдық асын бергесін ағайындардан өздеріңізден бата алып бас қоссақ па деп отырмыз, деді. Інімнің жоспарын білгесін алдында болған жағдайды айттым. Ішіме сыймай. Мұздайдың түрі сұп-сұр болып кетті. Қалай? Ол маған ондай ештеңесін айтпады ғой. Мен қазір барып сөйлесемін онымен. Сіздің үйге балаларды жібермей өзім қараймын, деді. Оның үстіне сіз біраз уақыт қарағасын әрі қарайда сізді мазалауға ұялдым, деп ағаң қызарақтап қалды. Айтатынымды айтып алып, бір жағынан Мұзафардың өзі жарым-жан болып жүрген көңілін одан сайын тұқыртып тастадым ба деп те ойланып, ештеңе етпес Мұстай, аман отырсақ бәрін көре жатармыз. Алғаның жақсы болса, үйіңнен кісі кетпейді, жаман болса, шын досыңды шеттейді деген. Жақсы әйел ырысыңды тастыр. Ағайыныңмен бір қатынға бола, қатынасыңды үзіп алмайтыныңа сенемін. Саған ақыл айтатында жөнім жоқ. Дегенмен сөз қадірін түсінетін әйел болса, бір күні асықпай өзім де барып сөйлесермін деп қойғанмын. Мен сондай бірдеңенің болған білдім ғой, Роза апай. Өзім де бекерге секемденбеген екенмін. Бетінде қаны жоқ, сазарған бет қой тұрған. Сізді ғана емес, басқа да көршілердің, туыстардың бетін қайтарып үлгерген шығар.
ол анау дүрмен, деп Жанар еңсесі түсіп шаймен күйге түсті. Одан кейін мына Әсемтайды жібердім ғой. Ағаңның қайтқан күніне Құран оқытайын деп. Көршілерді шақырып жіберетін болғанбыз. Әсемді жіберіп, Мұзафар ағаң болса айт, әйелін де ертіп келсін. Бәрібір көршілердің бәрі біліп отыр ғой деп айтқанмын. Сөйтсем, Әсем барғанда да үйдің алдында жаңағы әйел тұр екен. Бұл ағасын сұраған. Содан ол кімнің үйі депті. Менің атымды атай алмай, Болаттың әйелімін. 2 үйден кейін көршіміз деген ғой. Сөйтсе әлгі патшағар Роза дегеннің келінісің бе депті. Иә десе бармаймыз. Біздің арамызға от салып жүрген енеңе сәлем айтып бар. Ондай көршіні көргенімнен көрмегенім жақсы деп қайтарыпты. Үйге келіп елінім маған қарап бірдеңені айта алмай тұрғандай қиналып, содан өзім сұрадым ғой. Мама, бір әйел солай деп айтты. Үйге кіре алмадым. Үйдің жанында Мұстай ағамның көлігі жоқ. Өзі де үйде жоқ қой деймін. Сосын ол әйелге артық сұрақ қоймай кетіп қалдым деп қарап тұр. Ол әйел жалпы үйіне келгенде сырттан ытқытып жіберіп, көзі бақырайып, қу басын құшақтап отыратын адам шар. Дарбазаңның есігін де құлыптап қой демедің бе деп күйініп ашуландым. Не керек, біздің үйге келгенде де көршілер біраз жағдайларды айтты. Оның бәрін айтып отырмайын. Біздің жағдайымыз осылай болды. Содан бері біз Мұстайдың үй жағына қарай баруды қойдық. Олар да хабарсыз, біз де үнсізбіз. Құдай ақырын берсін, көршілерім болсын, туыстарым болсын, ешқайсысы жамандық ойлағаным жоқ. Осы уақытқа дейін. Шамам келгенше бәрімен араласып, құраласып, сыйласып жүрмін. Кейде дұрыс емес іс жасаса, қисық сөз айтса, туыстарым тұрмақ, көршілерімнің өзін жөнге салып жіберетін бір қасиетім бар. Ол қасиетімді жан-жағымдағылардың бәрі біліп алды. Тек көш ақысы, тәңір ақысы деген. Тірімізде бір-біріміздің қадірімізді біліп жүргенге не жетсін. Алыстағы ағайыннан жаныңдағы көршің артық дейді. Жаңылған марқұм барда. Нағимаштың көзі тірісінде бәріміз жиналып, сол үйден шықпайтын тату едік. Осы жердегілердің бәрінің басы қосылатын үй еді. Қазір соның бәрінен ештеңе қалмағанына қынжыламын. Іштей Мұстай сияқты ақ еден інімнің бір қатының кесірінен сыйы қалмай ма деп ойлаймын. Әйтпесе осы жерде тұратын азғандай көрші осы уақытқа дейін бір шай десіп, не болмаса жанжалдасып көрмеппіз. Сөздің шыны керек. Әлі де араласамыз. Бірақ Мұстайдың үйі қазір оқшауланып, жеке дара қасқайып тұрған болмаса деп сөзін аяқтады Роза. Үнсіз ғана бас изеп тыңдап отырған Жанар терең тыныстап алып, Роза апай, мынау айтқаныңыз сұмдық болды. Ағамның қайдан тапқан білмеймін. Өзім де ағаммен 6 айдай дұрыс сөйлесе алмап едім. Бір себептерге байланысты. Ол туралы кейін өзіңізге айтармын. Кеше келсем осы әйел күтіп алды. Енді түсіндім. Сіздермен қатынастың неге дұрыс болмағанын. Сізден ағам үшін кешірім сұраймын, Роза апай. Біз сізді анамыз сияқты жақсы көреміз ғой. Ағаммен де қазір келгесін сөйлесемін. Бағанада сол әйел туралы айтқанымда мені басып тастап еді. Айтпақшы, бүгін таңертеңнен бері балайым жоқ. Ауруханаға кеткен екен. Жатып емделетін болдым депті. Ағам қазір соған кетті. Кетерінде Нағима көкең жасайтыны сияқты ет асып қойшы деген. Үйге барып қазанға ет салайын. Ағаммен дұрыстап сөйлесермін. Үйге келіп ет жеңізеші, мен дастархан жаяйын деп Жанар ішінен ағасының тірлігі үшін жерге кіріп бара жатса да, Роза апайынан кешірім сұрап, сырын білдіргісі келмеді. Әй, айналайын-ай, рахмет ниетіңе. Біз қазір Болат келгесін бір ағайындарымыздың үйіне барамыз деп отыр едік. Өзің де келіп тұрсаңшы, тағы да асықпай сөйлесерміз. Мұстайға сәлем айт, жақсылап ағаңды сорпалатып бапта енді, алтыным. Қыз деген сол ғой, бауырым деп жүрегі езіліп тұрады. Үйім деп алаңдап жүреді, қайда жүрсе де. Балнұр мен Нұржан ойнаймыз десе қала берсін. Ағаңа тамақ дайындағанда кедергі жасамаса дегенім ғой. Үйге алып қайтайын, папалары келгенде көз алдында жүрсін, рахмет сізге деп қоштасып, Жанар үйіне жеткенше
Роза апайының айтқандарын електен өткізіп келе жатып, жан-жағындағы көршілердің үйіне қарай алмай, жердің астымен жүргендей болды. Үйге келе сала ағасының тапсырмасын орындап, қазанға ет салды. Ас үйде жүріп тағы да ойланды. Көршілерінің бәрімен шайқасқа түсіп болған балайым, ағайын туыстарымен де қырылыспады ма екен деген ой келді. Оны алдымен ағасынан сұрамақ. Ағасы айтпаса, Қажым аталарының үйіне барып, сол үйдегі Сәлима әжесінен білгісі келді. Қажым ағайындарының ішіндегі ең үлкені. Туыстар арасындағы көп мәселелер сол Қажым аталарының шаңырағында шешіледі. Одан кейін шешесінің осындағы жалғыз інісі Мұраттың үйіне бармақ. Бірақ ол үйдегі нағашы жеңгесі Жұмакүл кезінде жаңылғанға бір өкпелі болған соң, бұлармен тек той-томалақта, құдайы тамақта араласқан болмаса, аса көп қатынаса бермейді. Жанардың жақын тартып сөйлесер ағайындардың ішінде шын жанашыры жоқтың қасы. Себебі Мұзафар тасап кеткен өз әкесі жағынан ешкімді танымайды. Жанардың әкесі жақтағыларда жаңылғанды, алғаннан кейін онымен қатынасты үзген. Әйтеуір рулас ағайындас деп тапқан туыстары есеппен ғана араласқан сияқты. Оған дәлел кезінде шешесі мұстайым оларға берсе жағады, бермесе тонын теріс айналдырып, өкпе назын айтып, бет көріспей кетуге дайын. Бір-біріңе шын жанашыр да, қарау болатын да тек екеуің деп отыратын. Сол сөздің мағынасын Жанар сол кезде түсінбесе де, қазір түсініп жүр. Біртіндеп балайым туралы ақпарат жинай бастаған. Жанар етті қайнатып, қамырын сала бергенде ағасы кіріп келді. Бірақ Мұзафардың қабағынан шашаңқылықтан бөлек қатулық сезілді. Тағы не боп қалды деп Жанар ағасына кіре салысымен үндеген жоқ. Балаларды әкесінен артық сөйлеп мазасын алмады. Ортаңғы бөлмеде отырған Балнұр мен Нұржан әкелерінің көңіл күйінің жоқтығын сезгендей Жанарға қарады. Бөлмесіне кеткен Мұзафар шыға қоймағасын Жанар өзі барды. Есікті ашқанда төсегінде шалқасынан түсіп жатқан ағасын көріп қорқып кетті. «Аға, бір жеріңіз ауырып жатыр ма?» деп бет-аузы сұрланып кеткен Мұзафардың жанына барды. «Жоқ, Жанқатай, өзім. Мен тамақ түсірейін деп едім». «Не тамақ? Өзіңіз айтқан ет тасып қойдым. Сізге не болды?» деп Жанар ағасының жанына келіп отырды. 6-шы бөлімнің соңы жалғасы бар. Зейін салып тыңдағандарыңыз үшін рахмет.